Менің атым Ольга Каплина. Мен осы бүгінгі тренингтің екінші күнінің модераторымын. Біздің бүгінгі кездесуіміз жазылуда, таспаға түсірілуде. Видеоға түскіңіз келмесе, онда камераңызды өшіріп қоюға кеңес береміз. Видеоға түскіңіз келсе, микрофоныңызды да, видеоңызды да қосып отырсаңыз болады. Біздің қатысушыларымыздың арасында кешегі қатысушылар бар. Мүмкін бүгін екінші күніне қатысып отырғандар бар шығар. Кеше қатысқан қатысушылар чатқа плюс деп жазыңыз, болмасаңыз минус деп жазыңыз. Кеше бірінші күні болған қатысушылар плюс деп қойыңыз, қатыспағандарыңыз минус деп қойыңыз. Жаңадан келіп қосылып жатқан қатысушыларды біз көретіндей. Енді біздің қатарымызға келіп қосылып жатқан қатысушыларға айтатыным, бүгінгі шара бізде екі тілде өткізіліп жатыр, қазақ және орыс тілдерінде. Қажетінше глобусты басып, қалаған тіліңізді таңдаңыз. Құрметті әріптестер, қазақша тренингті қазақша тыңдап отырған, аударма арқылы тыңдап отырған қатысушылар плюс деп жазыңыз. Қазақша аударма естіліп отырса, плюс деп жазуыңызды сұраймыз. Қазақша аударма естіліп отырса, қазақша тыңдап отырған қатысушылар болса, плюс деп жазуыңызды сұраймыз. Қазақша естіп отырған қатысушылар бар шығар, я Қайраттың плюс деп жазғанын көрдік, үлкен рахмет. Тағы басқалар қазақша тыңдап отыр ма бұл тренингті? Біз әдейі қазақ тілін ұйымдастырдық қой. Тағы да сіздерден өтініп сұрайтыным, өзіңіздің аттарыңызды басқаша жазып қойыңыз. Мысалы, кейбіреулеріңіздің телефоныңыздың аты шығып тұр, iPhone, Samsung деп. Өте белгілі байланыс маркаларының орнына өздеріңіздің аттарыңызды жазып қойсаңыз, ол жерде үш нүктені басасыз, үш нүктені басаңыз, панель шығады. Панель шыққаннан кейін аттарыңызды өзгертуіңізді сұраймыз. Өйткені құрметті iPhone, құрметті Samsung S деп айтпаймын ғой сіздің атыңызды, сондықтан аттарыңызды өзгертуіңізді сұраймын. Тағы бірнеше минуттан кейін біз бүгінгі тренингіміздің екінші күнін бастаймыз. Болжамды қатысушылар саны 40 адам. Қазір 32 адам байланысқа келіп қосылды. Екі тілде жүреді бұл тренинг. Қазақ тілінде тыңдағыларыңыз, келгендеріңіз глобусты басып, қазақ тілін таңдасаңыздар болады. Сұрақтарыңызды чатқа жіберсеңіздер болады. Қазақ тілінде, орыс тілінде чатқа сұрақтарыңызды жолдауыңызды сұраймыз. Біздің қазіргі формат, қолданып отырған формат бір-бірімізбен қарым-қатынасы құру, интерактивті түрде мынандай белгі бере аласыздар, мысалы, шапалақ немесе керемет дегендей әртүрлі белгілерді қойып, спикерлардың, баяндамашылардың айтып жатқанына қосылып, не қарсылық білдіре аласыз. Сұрақтарыңызды чатқа жолдай аласыз, немесе қолыңызды көтеріп, ауызша даусыңызды қосып айтсаңыз болады. Немесе баяндамашының сөзі аяқталған кезде мен сіздің қолыңызды көріп, микрофоныңыздың қосылғаныңызды көріп, сізге сөз беремін. Біздің барлық баяндамашыларымыздың барлығы ашық, қызықты диалог құруға ұмтылып отыр. Сондықтан бізбен бірге болыңыз, қатысып отырыңыз, белсенді болыңыз. Сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге қуанышты боламыз. Және осыдан кейін, осы шара өткеннен кейін журналистердің арасында климаттың өзгеруі бойынша әртүрлі тақырыпта жазылған мақалаларды көруді күтіп отырмыз. Бұл тренинг Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасының журналистерді және қазақстандық бұқаралық ақпараттық құралдарды климаттың өзгеру тақырыбы бойынша ақпараттандыру және хабардар ету жобасы аясында жүріп жатыр. Кеше айтқанымыздай, бүгін бір сайыстың нәтижелері хабарланатын болады. Қазір сөз кезегін осы конкурс шарттары бойынша Олжас Атымтаев маманға беремін. Бұл Біріккен ұлттар ұйымының қоршаған орта тақырыптары бойынша маман. Саламатсыздар ма, құрметті қатысушылар. Менің атым Олжас Атымтаев. Мен Біріккен ұлттар ұйымының қоршаған орта бағдарламалары бойынша, табиғат бағдарламалары бойынша маманымын. Біздің миссиямыз бұл ел арасында, мемлекет арасында
қоршаған ортаны қорғау тақырыбында, қоршаған ортаны дамыту тақырыбында байланыс құру. Өздеріңіз білетіндей, Біріккен ұлттар ұйымының тұрақты даму мақсаттары бар. Сол тұрақты даму мақсаттарының бірі бұл қоршаған ортаға қатысты. Әр жыл сайын белгілі бір күндері тақырыптық шаралары өтіп отырады. Осы жылы экожүйелерді қалпына келтіру тақырыпта өтетін болады конференция. Бұл жойылған, құлдыраған, қираған экожүйелерді қалпына келтіру бойынша UNEP дегеніміз бұл Біріккен ұлттар ұйымының қоршаған орта бағдарламалары, қоршаған орта тақырыптары бойынша бағдарламалары осы шараларды Қазақстанда да өткізеді және дүйсенбі күні 7 маусым күні сайыс жарияланатын болады. Оның нәтижелері 7 қыркүйекте жарияланады. Бұл жердегі мақсат мақалалар арқылы, журналистердің қызметі арқылы климаттың өзгеруі бойынша, қоршаған ортаны қорғау тақырыптары бойынша бұқараны ақпараттандыру, халыққа ақпарат беру, олардың сауаттылығын жоғарылату, Қазақстанда қандай өзгерістер болып жатыр, қоршаған орта бізге, біздің денсаулығымызға, еліміздің экономикамызына, жалпы ұлттық қауіпсіздігімізге қалай әсер етіп отыр, қалай ықпал етеді Қазақстан дәл әлемдік қоғам қауымдастықпен бірлесе отырып қандай іс-әрекеттерге қосылып отырғанын хабардар ету. Оның нәтижелері 7 қыркүйек күні жарияланатын болады. Сондықтан бұл сайысқа 18-ден, жасы 18-ден жоғары кез келген азаматтар қатыса алады. Бұл азаматтар мақалалардың авторлары болу керек, материал түпнұсқа болу керек, бір жерден көшіріліп алған немесе аударылған материал емес, өздеріңіз жазған материал болу керек. Әр кандидат, әр үміткер өзінің қалауы бойынша жазады мақаланы. Ол мақала баспасөз немесе онлайн бұқаралық ақпараттық құралдарында жариялану керек, қазақша, ағылшынша тілдерінде. Біріккен ұлттар ұйымының серіктестері бағалайтын, қарастыратын болады бұл мақаланы. Барлық осы сайыстың шарттары онлайн жазылған. Бірінші, екінші, үшінші орын алғандарыңыз 2,500-1,300 доллар сыйақы аласыздар. Осы сәтті пайдаланып, сізді осы сайыс туралы хабардар еткізіңіз келеді. Барлықтарыңыз қатысыңыздар, орын алыңыздар. Көп рахметі. Құрметті достар, сұрақтарыңыз болып жатса, осы жазылған, жарияланған шарттарды көргеннен кейін сұрақтарымыз туындап жатар. Ал енді өте жақсы мүмкіндік болып тұр сарапшыларды тыңдау үшін. Не туралы жазуға болады, не туралы жазған қызық болар, не туралы жазған өзекті болады. Осы климаттың өзгеруі және оның әсері деген үлкен ауқымды тақырыпта біз нақ қандай мақала жаза аламыз, қандай ақпарат бере аламыз. Сондықтан қазір Гүлмира Сергазинаға сөз бергім келеді. Бұл кісінің климаттық келіссөз бойынша жүретін шайқастар деген тақырыпта екен. Тақырып өте қызық. Көп рахмет. Олжас, біздің сайысымызды айтып кеткеніңізге, біздің ұлттық серіктестіміз экология, геология және қазба байлықтары министрлігі COP26 деген үлкен шараға, үлкен конференцияға баратын болады. Бұл сайысты ұтып шыққан, осы сайыстың жеңімпазы журналистер және баспасөз құралдарының сайысының жеңімпазы COP26 деген іс-шараға біздің делегацияның құрамына кіріп мүше ретінде баратын болады. Енді қазір сізге Гүлмира Сергазина ханым өз экранын көрсетейін деп отыр. Құрметті әріптестер, мен сізге өте қызығып отырмын. Барасыздар, саммитта жұмыс істейсіздер. Кеше Ботагөз бұрын пандемияға дейін бәріміз жүріп тұратын едік, сапарға шығатын едік, енді шықпайтын болдық деп жатыр еді. Енді осы сайысқа қатысып, бұл сайысты жеңіп,
конференцияға барыңыз. Тағы да айтып өтейін, бұл конкурс туралы, бұл сайыс туралы. Публиковано в понедельник, на следующей неделе. Дүйсенбі күні ресми түрде жарияланатын болады оның шарттары. Осы шараға қатысып отырған журналистер, егер де сіз тіркеуге тұрған болсаңыз, бұл шараға қатысу үшін сіздердің электрондық поштаңыз, мекенжайларыңызға да жіберілетін болады. Сондықтан дүйсенбіні күтіп, ресми ақпарат жарияланған кезде тағы да бұған көңіл бөлейік. Тарелге қазір өтініш беріп отырмын. Бүгін қатысып отырған барлық журналистерге, барлық қатысушыларға электрондық поштасы бойынша осы сайыс туралы, оның шарттары туралы ақпарат жіберіңізші. Тариэль вам сейчас ее включит. Все бывает в нашей жизни. Хорошо, что есть партнеры, которые помогают справиться с любыми сложностями, в том числе и техническими. Главное, чтобы был интернет сейчас. В угрозах изменения климата. В Казахстане, и потом к нам уже присоединилась Айжан Мадихаджаева, она приведет нам примеры различных мультимедийных проектов на тему климатической журналистики. Так, я извиняюсь, меня выбило, да? Вот и снова подсоединили. Да, и вот ваша презентация, если вы ее видите, мы можем начинать. Да, я ее вижу. Спасибо большое, да, за помощь. Я Полянас, Минс Дерги, Халкаралок. Климатқа қатысты келіссөздер бойынша таныстырылым көрсеткім келеді. Мен Біріккен ұлттар ұйымының елдік кеңсесінде жұмыс істеймін. 2002 жылдан бері белсенді қатысып жүрмін. Осындай климаттық тақырыптағы жобаларға бұл менің кәсіби қазір қызметіме айналды. Бұндай климатқа қатысты келісім сөздер жүргізілген кезде баталиялар, дискуссиялар, талқылау, тіпті шайқас та болып кетуі мүмкін. Олар уақытылы аяқталмайды. Кейбір кезде жиналған мемлекеттер түні бойы кездеседі, түні бойы жиналыс өткізеді. Әсіресе тараптар конференциясы кезінде олар уақытылы аяқталмай, тіпті екі, бір рет үш күнге дейін ұзартылған болатын. Мысалы, жұма күні қортындысы шығады, келісім сөздер аяқталады деген шаралар, конференциялар, елдердің келісімі бойынша бір дыбыс естіліп кетті, артық шу, елдер қалып, қосымша 2-3 күнге созылған. Неліктен бұлай болады? Неге бұл конвенция аясында осындай жағдай орналады? Бірнеше аспектілері бар. Біріншіден, оның ерекшелігі, бұл конвенция, экологиялық конвенция әр жыл сайын жиналады. Кейбір экологиялық конвенциялар 2 жылда бір рет, 3 жылда бір рет, ал климаттың өзгеру тақырыбы бойынша жиналатын конвенция жыл сайын отырыс жиналыс өткізеді. Көптеген сұрақтары, көптеген мәселелері саяси маңызы бар, сондықтан барлық елдер, барлық қатысушы мемлекеттер бір келісімге келуі керек. Сондықтан бір ел, содан кейін ол елге тағы бір ел қолдау жасайтын болса, онда шешім, қабылданған шешім бұғатталып қалуы мүмкін. Бір ел қарсы болса, және ол елге тағы бір ел қолдау жасаса. 2020 жыл бәрімізге де өлі кезең болды. Халықаралық ұйымдар және барлық елдер пандемияға қарамастан бұл шараны өткізу керек екенін білді. Сондықтан 31 май, 17 маусым аралығында кеңесу органының отырысы жүріп жатыр. Кеңесу іске жүзеге асыру бойынша кеңесу органының кеңесі бұл виртуалды түрде, бейресми түрде прогресті жоғарлату үшін және тоқтап қалған жұмысты ары қарай бастау үшін 31 мамыр 17 маусым арасында өтетін отырыстарда ол жерде талқылаулар жасалып, нақ шешімі офлайн форматта қабылданатын болады. Одан басқа Милан қаласында 30 42 2 қазан аралығында тағы да пре-коп деген
35-40 ел қатысатын шара өтеді. Өкінішке орай, бүкіл уақыт бойынша Қазақстан тек қана бір рет шақырылған болатын. G7, G20 деген үлкен елдер жиналып, көптеген саяси мәселелерді талқылайды, екі аптаға дейін созылады бұл келіссөздер. Және оның нәтижесі барлық әлемге хабардар жарияланады. Енді пандемияға дейін көмекші орган екі апта бойы келіссөз жүргізетін, ал енді осы жылы үш апта жүретін болады. Өйткені өзіңіз білетіндей виртуалды форматта біраз қиындықтар болғандықтан оларға тағы бір апта, бұл келіссөздерге тағы да бір апта қосып берді. 90 минуттан тұратын 4 отырыс жиналатын болады. Сонда әр мемлекет бір отырыстан екінші отырысқа өтіп қосылып алатындай жағдай жасалған. Бірінші 12-ші қараша кезінде 26-шы тараптардың 26-шы конференциясы деген шара өтеді. Екі апта бойы бұл жерде қосымша көмекші органдар жұмыс істейді. Оған дейін техникалық құжаттарды, барлық мәтіндерді дайындайды. Ал екінші апта барысында шешім қабылданатын болады. 16-шы отырысы Киото протоколы бойынша және Париж келісім шартының шарасы да өтеді. Онымен қатар Глазго қаласында, Ұлыбританияда Scottish Event Campus деген шара өтеді. Мына жерде үш сілтеме келтіріп отырмын. Сол сілтеме арқылы кіріп, әр шара бойынша ақпарат ала аласыз. Сізбен бөліскім келетіні COP26 қабылдаушы тарап, бұл көміртек бейтарап конференция болады. Халықаралық стандарт пен сертификат бар. Оның аты ISO 20-21 деген. Журналистердің 70% бүгін ағылшын тілінде өте жақсы сөйлейді деген ақпарат келіп түсті. Сондықтан егер де сіз қатысқыңыз келсе, бұл презентацияны мен көрсете аламын, немесе чатқа сала аламын бұл презентацияны сілтеме арқылы. Ол жерде мысалы UNFCCC.int деген сайт испан, француз, ағылшын тілінде болатын. Өткен жылдың соңында кейбір материалдар орыс тілінде жариялана бастады. Сондықтан ол жерде дерек көз, бірақ ішіне кірген кезде құжаттардың көбісі ағылшын тілінде. UK, Ұлыбританияның сайты, ол да ағылшын тілінде, итальян тілінде. Бұл сайттар бойынша есептер бар, әр мемлекеттің есебі және есептер орыс тілінде қолжетімді. Келесі слайд. Бұл жалпы сипаттамасы. Бұл жерде сізге көрсеткім келген мағлұмат. Бұл құрылым өте үлкен, үш үлкен органы бар. Тараптар конференциясы 196 ел ратификацияланған. Екінші жоғары орган бұл Киото протоколының тараптарының конференциясы, оны 192 ел ратификацияланған. Және Париж келісім шарты 196 ел ратификацияланған. Осы 200 елдің жұмысын қалай ұйымдастыруға болады? Әрине, бірінші кезекте хатшылық бар, оған қосымша бюро бар. Бюроның отырысы да, жиналысы да, жұмыс қалай жүру керек деген тақырыптарды қарастырады. Бұл мемлекеттер 5 өңірлік топқа бөлінген. Бұл өңірлік топтар осы жоғарғы органдарды, көмекші органдарды, бекіту органдарын сайлайды. Ол жерде Азия тобы, Африка тобы, Шығыс Европа тобы, Кариб бассейнінің тобы, Латин Америкасын, сондай-ақ Исландия, Канада, Австралия сияқты дамыған елдер тобы, Норвегия, ақш сияқты
мемлекеттерде бұл жерде Қазақстан Азия тобына кіреді. Азия тобы арқылы біз өзіміздің ұсыныстарымызды, өзіміздің ойларымызды, пікірімізді көмекші органға немесе жоғарғы органға жолдай аламыз. Біздің практикада Қазақстан технологиялық комитеттің мүшесі болған Өзбекстаннан бір өкіл болатын, ол осы бір бекітілген органдардың мүшесі ретінде қатысқан. Ал енді келіссөздер жүргізілген кезде, тақырыптар талқыланған кезде, ол жерде басқаша бөлінеді бұл мемлекеттер. Олар бір мемлекет бірнеше топта да болуы мүмкін. Сіз барлықтарыңыз G77 Қытайда бар екенін білетін шығарсыз. Африка тобы, кіші арал мемлекеттері, айлак, бұл Латын Америкасының елдері, араб елдерінің тобы, бірнеше топ кіретін экологиялық топ бар, Швейцария, Гүржістан, Қазақстан, қол шатыр немесе амбрелла группқа кіреді, ол жерде Беларусь, Украина да бар, АқШ, Австралия, көбінесе төрағалықты Австралия жасайды. Киото протоколының жұмысы кезінде Қазақстан делегациясының өкілдері осындай қолшатырлық топ жұмысына белсенді қатысқан болатын. Әрине, келіссөздер процесі өте күрделі. Кеше бір журналист айтты, ой, тіпті миың ашып кетеді, миың қайнап кетеді деп. Әр органның өзінің бағдарламасы бар, қосымша төрағалық ететін мамандар бар, олардың бағдарламасы, сосын хаттамалары болады, әр бағыт бағдар бойынша. Мен бұны сіздерге сіздердің ішіңіз піспасын деп қысқаша қызықты қылып ұсынуға тырыстым. Қазақстан жаһандық экологиялық топқа қатысқан, оның жұмысына қатысқан болатын, өйткені біз ол қордан ақша қаржыландыру алып отырмыз. Жаһандық климаттық және экологиялық қорлардың әртүрлі жобаларға қаржысы бөлінген, сол қаржыға өтініш тастап жобаларды іске асыруға болады. Кейбір қорлардың жұмысына Қазақстан қатыса алмайды, кейбіреулеріне қатыса алады, бірақ Париж келісім шарттары бойынша қазір Қазақстан қаржылық көмекті қордан ала алады. Әр органның өзінің бағдарламасы, өзінің мақсат бағдары бар, бірақ көбінесе осы төрт бағытта жүреді. Бұл митигация, бейімделу, қаржылық және серіктестік. Митигация дегенді түсіндіріңізші бізге. Митигация деген бізге түсініксіз, дейді Ольга. Митигация дегеніміз көбінесе халықаралық сарапшылардың көбісі mitigation деген сөзді дұрыс түсінбей жатады. Конвенцияны қарасаңыз, Париж келісім шартының ол жерде орыс тіліне mitigation деген алдын алу, болдырмау деп аударылған, парниктік газдың әсерін төмендету. Бұл жерде көбінесе бизнестің қызығушылығы, өйткені олар шығарылымын азайту арқылы квоталарын сата алады басқаларға, басқа кәсіп. Сондықтан Қазақстанда митигация компоненті өте жақсы дамыған. Кеше сабыр квоталарды сату жүйесі туралы айтып берді ғой, соның таныстырылымы осы митигация компоненті аясында. Кейбір кезде жұмсарту дейді, митигацияны жұмсарту, климаттың өзгерісінің әсерін жұмсарту дейді. Бұлның ішінде де митигация бар, бірақ бұл дұрыс емесі. Менің көзқарасымша жұмсарту бұл көбіне адаптацияға жақын сияқты. Келесі слайдта толықтай түсіндіруге тырысамын.
қандай шешімдер қабылдану керек осы қазір барлық мектеп мемлекеттерге үндеу жасалған 2050 жылға дейін нөлдік деңгейге келу керек және температураның өсуін 1,5 градусқа дейін тағы да нөлдік даму бойынша түсіндіріп кетіңізші дейді, маған түсініксіз болып тұр. Шындап келгенде бұл терминологияға өте мұқият болуымыз керек. Кейбір кезде low carbon development, net zero көміртектің нөлге тең шығарылымы немесе бейтарап нейтралды көміртек стратегиясы деп айтады. Бұл терминологияны пайдаланған кезде интерпретациясы дұрыс болмай қалуы мүмкін. Сондықтан мен өз тәжірибеме жүгіне отырып, терминдардың көбісі халықаралық деңгейде талқыланып қабылданатын, біздің сарапшылардың кейбірлері оны естіп алады, оны осы жерде мемлекет деңгейінде, депутаттар деңгейінде түсіндіре бастайды, оның бәрі заңнамаға кіреді және жалпы оның өзектілігі, мәні өзгеріп кететін болады. Инвестор келген кезде ол өзінің түсінігі бойынша келетті, Қазақстанда ол біраз басқаша түсінілетін түсініп, сондай жағдайлар болып тұрады. Сондықтан біз келіссөздерге қатысып отырған сарапшылар барлық сол техникалық құжаттарды зерттеуіміз керек және оны дұрыс түсіндіруіміз керек. Пікірлердің барлығына, яғни пікіріңізді білдіресіз деген ойдамын. Қандай, яғни мақсаттарға қол жеткізбекші, қандай басым бағыттар тұр және қоғам осыған байланысты қалай дайын деген секілді мәселелерін қарастырайық. Полностью до нуля свести выбросы, сократить выбросы, да, парниковых. Добрый день, уважаемые участники. В Парижском соглашении есть статья 7, направленная на адаптацию, и за счет адаптационных мер частично, скажем так, можно компенсировать выбросы за счет поглощения углерода. Я вот чуть позже скажу, что по поглощению вот углерода будут сейчас в ближайшие годы подниматься вопросы по сельскому хозяйству, да, потому что и леса, и какие-то категории земель, они вот в какой-то период эксплуатации, они будут больше поглощать СО2, чем выбрасывать. И вот если все это будет правильно оформляться, все это будет в виде проектов, все это будет вовремя регистрироваться, реализовываться, верифицироваться, то вот как раз тогда страна... Барлығы қарастыратын болсақ, бұнда ел көретін көміртектік бейтарап қалай дамайтынын көрсетеді. Көп рахмет сізге сұрағын жауап бергеніңізге. Өзіңіздің коммуникациясында бір сөздіктерді көрсеткен болатынсыздар, орыс тіліне аудармасын, бұл өзекті, міне қазақ тілінде болатын едік. С вот этими новыми климатическими словарларды жасу сөздіктерді, бұл бізге алғысымыз зор болатын еді. Бывает очень много проблем. Коллеги нам пишут, что қазақ тілінде бір мәселелер туындайтын туралы айтқан болатын. То есть переключить. Я төмен жақтан көп басып аударманы тыңдап жатсыздар ма? Айтыңыздар, егер белгі берсеңіздер болады, қазақ тілінде естісеңіздер. Арғартай жұмысымызды жалғастырам. Да, на самом деле вот көп рахмет, шындығына келгенде бұл сөздік бұл ғылыми бастамаларда бұл бар. Сонысының барлығын жинақтап, бір файлға жинақтап, оны қазақ тіліне аударатын боламыз. Өзіндік бір жоба негізінде біз оны болашақта жоспарлаудамыз. Біздің журналистерге
иә, барлығымыз байланыс жасап, бұны қалай бірге отырып жасауға болатындығын ойластырып көргеніміз жөн. Мен ары қаратай өзімнің сөзімді жалғастырайын. Бұл қаларға аралық сарапшылар, ғалымдар өздерінің мақсаттарын 2015 жылы Париж келісімінде көрсеткен болатын. Міне, шындығына келгенде осындай міндеттемелер осы температураның өсуіне алып келетін айтылған. Осы 100 жылдықтың аяғында индустриалдық деңгейде, ал индустриалдық деңгейде өздеріңіз түсініп отырған шығарсыздар. Қандай, міне, қалалар, тағы да басқа жерлер, сіз әртүрлі баяндамаларды назар аударсаңыздар, 2050-2060 жыл деген сияқты осы индустриалдық деңгейге дейінгі кезеңдерді, міне, тараптар осы конференция тараптары бұл елдерге өзіндік мақсаттарын анықтауға береді. Өзіндік бір әлеуеті басымдылығы тұрғысында 2030 жылдары және 2050 жылдарға дейін өздеріңіз жақсы білесіздер, Евро одақ өздерінің жасыл міндеттемелерін жасауда олар ылғи алдыда жүреді. Бұл туралы айтып өткеніміз дұрыс. Басқа елдер өздерін осы өсімін өсіру қажеттігін және осы көмір станцияларын жабу негізінде жүру қажет. Ал біздің елде өздеріңіз жақсы білесіздер, қысты күні міне өте суық, 30-40 градусқа дейін суықтық болады. Бұл түсінуіміз керек. Бұл тараптан барлығымыз алдыға қарта жылжып жатырмыз. Әсіресе мына пандемия кезінде бұл бізге көрсеткендей біздің ауылдық жерлер күн сайын үйлерін көмірмен жылтып жатыр. Олар үшін өте бір қиын жағдай болды. Менде өзімнің мысалдарым бар. Туыстарым осы ковидті пен ауырып шықты. Міне, оларға қиын болды осы көмір жағу. Олардың денсаулығы күрт төмендеп кеткеннен кейін осындай қиыншылық болды. Бұл тарапта біздер энергетиктер бұл тарапта ойлану қажет деп ойлаймын. Біздің осындай сұранысымыз міне жасыл экономика энергетикаға өту қажеттігін айтамыз және осы 10 жылдықта өте бір жақсы мүмкіндіктер кейбір станцияларды трансформациялау үшін және бұл жерде Латын Америкалардың шындығына келгенде ормандар көп. Бір Қазақстанда міне ормандарды егу дегеніміз СО2-нің сіңірілуін жақсара етеді және сонымен қатар электромобильдерге өсту деген сияқты осы бағыттардың барлығын қарайтын болсақ, бұл көріп отырғандай қай уақытта болатынын байқауға болады. Сын тегеріндермен шындығына келгенде бұл экономикалық аспектілерді, әлеуметтік аспектілерді қамтиды, өзіндік бір сұрақтар туындайды және соның ішінде жұмыссыздық деген сияқты және шындығына келгенде бұл жы өзіндік бір қаржылық шығындар бар. Бұл өзіндік бір кедергі болмау қажет. Біздің саясаткерлер сонымен қатар бизнес серіктестер бұл тарапты өте бір мұқият қарау қажет деп ойлаймын. Келесі слайдты жіберсеңіздер. Міне, бейімдеу туралы айтатын болсақ, бұл бейімдеу соңғы кездегі дағдылардың бірі, соңғы уақытта өте бір саяси деңгейге шығып отыр. Мына тараптар арасындағы міне 26-шы конференцияда ең басты нәрсе бұл қарастырған бұл бейімделу мәселесі болған. Дамыған елдер осы бейімделу мәселесін қарастырған өз кезінде және сіздер өздерінің қаржылық құралдарыңызды өздеріңіз табуларыңыз керек және қандай да бір катаклизмдар болғанда осы қаржыларды тауып соған байланысты шара жасау қажет деп айтқан болатын және бұл барлықтарына қатысты және дамыған елдерді бұл қаржыландыруды көбейтуді сұраған болатын. 2015 жылдары
осындай бір өссін, алға жылжыдық, яны дамыған елдердің өзі өзіндік бір катаклизмдарды бастан өткерді, осы климаттың өзгеруіне байланысты. Больше выделять финансовые средства. Және қаржылық тұрғыдан көп бөле бастайды, мына жасыл қаржылық қор қазіргі таңда оларда осында қағидат бар, 50% шаралар мен жобаларға бөлу қажет деп отыр, ал 50% осы бейімделуге жұмсалу қажет деп айтуда. Мына шешімдер әзірленетін осы елдермен, сарапшылармен осы жасалынады. Осы кезеңдерде екі жүйені қалыпқа келтіру және сонымен қатар қорғау шараларын жасау, тұрақтылықты қамтамасыз ету және бұл тұрақты дамуда біз бұл жерде орнықтылық өзіндік бір үлесі бар. Мұндай инфрақұрылым, ауыл шаруашылық деген сияқты мына жерде Санкт-Петербургский диалог, где министры участвовали, и я вот читала тоже в новостях международных СМИ, что некоторые министры, они призывают, чтобы именно на мероприятие по потерям и ущербам было выделено отдельное финансирование. Но это вот я думаю, что эти дискуссии, они будут продолжаться на полях 26-й конференции. Поддержка вот наиболее уязвимым странам. И в решениях уже будут прописывать, чтобы страны у себя принимали планы и увеличивали финансирование для систем раннего предупреждения наводнений, сельи и так далее. И мне кажется, вот у нас печальное событие, да, которое на Чирыне произошло, это вот как раз таки то, что у нас, наверное, плохо работает вот мониторинг, да, и система вот раннего предупреждения. Алдын ала осылардың барлығын қарастыратын болсақ, мұндай бір жақтар болмайтын бе? Және қоршаған ортаны қорғау ол өте маңызды. Мына жерде мен мысалға қарап отырсаңыздар, өзіндік деңгейде бұл терминология қалайша жүргізілуде. Сонымен қоса, жақсы, жұмысымыз ары қарай жалғастырамыз. Яғни әрбір осы сөздің астарында мен айтқым келетіні, белгілі бір шешімдер, белгілі бір кезекте осындай өлшем шарттар қажет және поехали дальше. Да, да. И если вот мы хотим, чтобы мы больше привлекали. Егер де біз осы мәселеге қатысты, яғни өзіміздің барлық мәлімдемелерімізді толтыру үшін, мысалға айтатын болсақ, климатологтар үшін, сарапшылар үшін бұның барлығын біз қарастыра білуіміз керек және өзіндік бір деңгейде, яғни қолданғанымыз өте маңызды. Сондықтан да мұнда шешімдер бар. Мысалға Париж келісімі аясында мемлекеттер өзі бейімделу бойынша жұмыстарын дамыту керек және онда ел не істеп жатыр деген секілді. Мұнда қуанышты болатын жайт, жаңа экологиялық кодексте өзіндік бір адап бейімдеу бойынша жақтар пайда болды. Яғни мемлекет қандай жоспарлары бар, қандай сын тегеуріндер, тағы басқалары бар деген секілді. Сонымен бірге қандай көмек, қандай жағдай осылардың барлығын ретте алады деген секілді мәселелердің барлығын ескерген өте маңызды. Біздің еліміз ұлттық хабарламаны дайындауда және ұлттық хабарламада бейімделу бойынша белгілі бір тарау бар. Мұнда өзіндік бір саяси шешім қажет деген ойдамыз. Біз осыны ары қарай жалғастыратын боламыз ба, немесе біз жекелеген осы бейімдеу бойынша жұмыстарымыз жүргіземіз бе? Және белгілі бір деңгейде осы шараларды дамыту керек болатын болса, яғни біздің осы ұлттық әріптесімізбен әрі қарай жалғастыратын боламыз. Енді кезекте біздің осы коалицияны құрған болатын және ол осы шараларды әрі қарай жалғастыру өте маңызды болып табылады және бұл елдердің барлықтарын әрі қарай жалғастыру үшін өте маңызды. Келесі слайд. Міне, сіздер көріп отырсыздар, бұнда үшінші бағыт ол қаржы. Онда өзіне қаржылық қолдау көрсету, мұнда қаржылық механизм жұмыс істеуде, онымен
атап өттім, қандай халықаралық қаржы ұйымдары бар екен, ол жаһандық климаттық қор, яғни белдеу қоры, сонымен бірге бірнеше басқа да қорлар бар. Олар өздері дүниежүзілік банк, олар да мысалға айтатын болсақ, әр қарай осы шараларды дамыту бойынша жұмыстарын жүргізуде. Яғни 2020 жылғы шешімде осы қатысушы мемлекеттер өздері 100 миллиард доллар, 100, яғни осын 100 деген долларларын, яғни салу бойынша шаралар қарастырған болатын. Сондықтан да мына жерде айтып өтетініміз, бұл шаралар өткізілетін болады, және мысал айтатын болсақ, мына басқа да шаралардың барлығы жүргізіледі, және қазір кезеңде осы әрбір компания, әрбір қаржылық компания, яғни странам необходимо будет, тағы басқалар өзгеруі тиіс. Қазір кезеңде мемлекеттер өздерінің қаржылық жақтарын қарастырғандығы жөн, және мемлекеттік бюджетте осы қазіргі кездің өзінде жасыл қаржыландыруды, яғни инфрақұрылымға салғандығы жөн, және климаттық шараларға негізделуі тиіс. Және кеше осы Сабыр атап өткендей, яғни Париж келісімі, ол өзіндік Киото хаттамасынан ерекшелігі, ол төменнен жоғары осы әдістер жүруде, және елдер өзіндік міндеттемелерін жүргізуде. Яғни онда сандық міндеттемелер бар, ал Париж келісімінде не нәрсе жақсы дейтін болсақ, онда әртүрлі, яғни қосымшалар, А, Б деген қосымшалар жоқ, және осы айтып өткендей, мына қосымша А, қосымша Б деген секілді, мысалы Киото хаттамасындағындай ондай Париж келісімінде жоқ. Және мында қазір кезінде айтатын болсақ, Париж келісімінде мынандай бір тренд жүріп жатыр, барлық мемлекетте осы біздің климатты сақтау үшін, және экологияны сақтау үшін шараларын қабылдау тиіс, және қаржылық жағынан осындай қолдау, ол әр қарай жүзеге асырылатын болады, және бизнес пен компания өздерінің шығындарын, өздерінің кіріс көздерін осы жасыл технологияға сәйкес, және инновацияларға сәйкес жүргізеді. Сондықтан да осы бір климаттық, яғни қаржыландыру іске асатын болады, және 2020 жылы өтті, мен жалпылама 2020 жылы қанша болғандығын таба алмадым, бірақ та ЕУ-дың бағалау бойынша 2018 жылы 80 миллиард доллар ақш доллары жинақталған болатын, және 2025-2026 жылға дейін Ұлыбритания мәлімдеме жасады, олар 11 миллиард фунт стерлингті келесі 5 жылда бөлетіндігін айтқан болатын, және келесі слайдта сіздер қарап отырсаңыздар, COP26 тараптар конференциясында осы соманы анықтау, мысалға 2025 жылға соманы анықтау бойынша жұмыстар жүргізілді. Келесі слайд. Иә, мұнда біз көріп отырғанымыз осы шешімдердің өзінде, яғни өзіндік бір жеке инвестицияларды тарту ғана емес, оларды, яғни жұмсау мәселелері қарастырылатын болады. Менің ойымша енді есептерде, елдік есептерде осы қалайша бұл қаржылар, яғни өзіндік сол деңгейде жұмсалған болатын, және ол шынымен жасыл технологиялар, инновациялық істер екендігін көру керек. Сонымен бірге, яғни ынталандыратын топтама болғандығы жөн, және онда бизнес компанияларға мұнда өздері транспарентті түрде болу керек, ашық болу керек, қандай мысалға тәуекелдер бар, қандай мүмкіндіктер бар, соның барлығын түсінуі тиіс. Мысалға активнее должны вовлекаться центральные банки, және белсенді түрде орталық банктер, яғни реттеушілер тартылғандығы жөн. Соны айтатын болсақ, жеңілдіктерге байланысты айтсақ, онда екінші деңгейдегі банктер қатысады, және оларда сауда жүйесі, мысалға олар осы тұралап қалған болатын квоталарға байланысты, және бұл жүйе тек қана осы сауданы сатқанды көрсетті, осы банктер өз ара, яғни бұл квоталарды сатқан болатын, және бұл өте жақсы мысал емес. Дегенмен мен айтқым келетіні, қазір кезде біздің банктер, олар өздері белсенді түрде осы климаттық саясатқа өткендігі жөн, және өздерінің қаржылық жүйесін
реттегендігі дұрыс, өйткені бізде гранттар ғана емес, сонымен қоса займдар, кредиттер болады ғой. Мысалға жасыл экономика бойынша, немесе парниктік шығарындыларды төмендету бойынша, және бұл банктер, сақтандыру компаниялар, инвесторлар өздерінің стратегиялық құжаттарында міндеттемелер алу керек. Және алдында айтып өткендей, осы қаржыландырудың 30%-ы, яғни осы салаларға жұмсалуда. Және бұл негізгі бір мәселелер, сондықтан да осы ұйымдарда олардың барлығы өте маңызды рөлді атқарады. Келесі слайд. Міне, енді кезекте ынтымақтастық, яғни ағылшын тілінде collaboration, онда өздері нәтижеге қол жеткізу үшін осы шаралар жүргізуде. Мысалға айтатын болсақ, көбіне, мысалға негізінен тек қана белгілі бір жалан ұрандар, тағы басқалар. Действия, поступков нету. Удал, шынай бір шаралар жүргізілмеуде деген секілді. Сондықтан да көптеген осы тараптардың, яғни қарайтын болсақ, онда шаралары мұнда барлық мәлімделген өршіл мақсаттарды нақты бір іс-қимылдарға айналдыру. Осымен қоса, біз тараптардың конференциясында көп 26-да, яғни Париж осы қағидаларын, кітабын қабылдауымыз, қабылдау өте маңызды. Онда мысалға Париж келісімінің 6-шы бабы, яғни нарықтық және нарықтық емес механизмдерге байланысты өзекті бола түсуде. Мысалға Венесуэла, және Латын Америкасының басқа елдері осы нарықтық механизмдерге қарсы экологияны сақтау, яғни климаттың өзгеруі проблемалары, олар өзіндік бір негіздемелік деңгейде болмау керек, оның барлығы, яғни мемлекетпен реттелуі тиіс, басқаша болу керек деген секілді. Сондықтан да олар оның барлығын жан-жақты бұғаттауда, және өзіндік бір деңгейде ымыраға келу өте күрделі болатын шығар. Біз жалпылама осы жылы қараша айында жалпылама Париж келісімінің 6-шы бабы бойынша қандай жұмыстарды жүргізетіндігіміз, соны жан-жақты қарастырғанымыз өте маңызды болып табылады. Мысалы, Киото хаттамасынан өтетіндер бар, олардың барлығы мысалға таза деңгейде жүргізу, тағы басқалар, олардың барлығы осы іс-шараларда ары қарай жалғастыруға, сонымен бірге Париж келісіміне ендіруге мүмкіндік береді, және көптеген, яғни бизнес компанияларда осы бірліктер жинақталған болатын. Мәселен, сіздер білесіздер, осы әртүрлі орыс тілінде айтатын болсақ, сертификатталған, яғни қысқартулар бірлігі, және басқа да қазіргі мемлекеттер осы бірліктер, яғни жан-жақты монетизацияланған болғандығын, және белгілі бір мемлекеттерде тауар болып табылуда, белгілі бір мемлекеттерде қызмет болып табылуда, және бұның барлығы өте маңызды. Сондықтан да бұл жерде осы бірліктермен қалай жұмысты жүргізу керек, олардың барлығын әрі қарай қалай жүргізуге асыру тиіс деген секілді. Сіз уақыттан шығып кеттіңіз, я мен қазір аяқтайын деп жатырмын. Егер де мүмкіндік берсеңіздер, яғни транспаренттілік мәселесі, сіздердің баршаңыз білесіздер, мысалға MRV, мониторинг, есептілік және верификация жүйесі бар Париж келісімінде, олар қарай жан-жақты дамыт түсетін болады. Мысалы, ETF деген термин бар, яғни мұнда осы транспаренттіліктің жақтарын жоғарылату деген, және онда көптеген осы күшті талаптар қойылатын болады, және белгілі бір деңгейде экологтар, климатологтар осы Париж келісімі әлсіз, яғни елдер өздері сол міндеттемелерді өздері жазу керек, оларды оңай орындай алады деген секілді. Бірақ мысалға TF механизм арқылы, және осы өлшемшарттар мен талаптарға байланысты, бұның барлығы ары қарай ұлғая түседі деген ойдамын. Және мұнда өзіндік бір комитет, яғни сол ел өзінің міндеттемелерін қалай орындауда уақытылы, яғни дер кезінде есептерді беру керек, беруде ма, тағы басқалар деген секілді. Және елдердің осы өршіл мақсаттарын дамыту бойынша, мысалға төменнен жоғарыға қарай деп отырғанымыз, бұл мемлекеттің, үкіметтік емес ұйымдардың, жеке тұлғалардың осы шараларға қатысуы болып табылады.
Және де осы мен сөзімді аяқтаймын. Достар, мен алдында айтып өткендей, біз уақыттан шығып кеттік. Сондықтан потому что в чате у нас нет вопросов, да? Чатта мына жерде біз сұрақтарды көріп отырған жоқпыз. Қазір кезінде егер де сұрақтарыңызды қойғыларыңыз келетін болса, сіздер өздеріңіз сыямай сұрақтарыңызды қоя аласыздар, немесе оны кейінірек қарайтын боламыз. Біз барлық спикерлерді тыңдап болған соң сұрақтарды қоя аласыздар. Егер де қазір кезінде сұрақтарын қойғысы келетін адамдар болса, сіздерге өзіндік мүмкіндік береміз. Жақсы, сұрақтар жоқ, барлығы ойланып жатыр. Енді кезекте Гүлмира бізбен бірге қалады. Және сіздер осы Айжанды, Жанелді тыңдағаннан кейін осы өздерінің пікірлерін тыңдаймыз деген ойдамыз. Біз қазіргі кезде Жанелмен сөйлесіп жатырмыз. Сондықтан да мынау таныстырылымды алып тастаймын. Ендігі кезекте біз Жанелді тыңдайық. Жанель бізге осы климаттың өзгеруіне байланысты, яғни қауіп-қатерлер туралы сөз қозғайтын болады. Баршаңызға қайырлы күн. Мен сіздердің барлықтарыңызды тренингтің екінші күні көргеніме қуаныштымын. Қазір таныстырылымды қосамын. Иә, бәрі жақсы, біз сізді көріп отырмыз. Ендігі кезекте осы климаттың өзгеруіне байланысты қауіп-қатерлер жөнінде айтуға рұқсат етіңіздер. Не себептен бұл Қазақстан үшін өзекті? Мысалы, кеше оны Сәулет атап өткен болатын. На вот маленькая карта справа, это карта уязвимости к изменению. Карта осы климаттың өзгеруіне байланысты осы алдық. Ол кешенді түрде, яғни осы климаттың өзгеруінің ықпалы, географиялық, сонымен қоса осалдық мәселелерін қарастырған болатын. Қазақстанда біз қарайтын болса, осы климаттың өзгеруіне байланысты осалдығы жоғары, және мысалға Қазақстанның батысы мен оңтүстігі жерде зардап шегіп жатқанын көрудеміз. Енді кезекте солтүстік және оңтүстік шығыс аумақтары, яғни біздің осы тамақ өнімдерін өндірушілер және тығыз қоныстанған аумақтар, олар мысалға шөлейттенуге, өрттің болуына, немесе ауа райының күрт құбылуы мәселелері, немесе осы егіннің шықпай қалуы деген секілді мәселелермен кездесуі мүмкін. Және Орал өзені мысалға қызыл сызықпен белгіленген, ол өзіндік гидрологиялық және климаттық өзгерістерге осал болып табылады. Әсіресе мысалға олардың осы суды көп пайдалануына байланысты. Ал енді кезектен көк сызық пен мысалға мұздық сулардың еруіне байланысты және мұздықтардың еруіне байланысты қандай шаралар болатындығын көрсетуде, және климаттың өзгеруі болашақта не әсер етеді дейтін болса, уже к 2000 Қазақстан қазіргі кезде, яғни су тапшылығына шығауда 2040 жылға қарай мысалға су ресурстарының жетіспеушілігі, тапшылығының 50% дейін жетуі мүмкін. Өйткені экономиканың барлық секторлары суға байланысты. Сондықтан да 2050 жылға қарай ол, яғни ол өте өзекті бола түсетіндігі түсінікті. Сондықтан да сонымен бірге азық түлік қауіпсіздігі, өйткені мына бидай өнімдері 2030 жылға қарай 13-37% дейін төмендеуі мүмкін, және онда 56 миллиардқа дейін, яғни осылай қарап отырсаңыздар, шығынға шығуы мүмкін. Және Орталық Азия елдерінде жалғыз экспорттаушы, сонымен бірге бұл Қазақстанның ғана емес, сонымен бірге барлық өңірдің осылай азық түлік қауіпсіздігі мәселелерін әрі қарай өршітуі мүмкін. Осымен бірге гидрометеорологиялық құбылыстар бар. Қазіргі кезде біз көріп отырғанымыздай жалпылама таулы сулардың тасуы, та басқалар осы кейінгі 30 жылда екі есе жоғарылап кеткен болатын. Біз енді болжамдар жөнінде айттық, ал енді кезекте осы климаттың өзгеруіне байланысты айтатын болсақ, яғни су ресурстарының жетіспеушілігі, тапшылығы мәселесін айтқан кезінде Қазақстанда көптеген өзендер ол трансшекаралық, және 35% ол көршілес мемлекеттерде қалыптасады. Сондықтан да су ресурстарына байланысты, яғни көршілес мемлекеттерде қандай жағдайлар болатынын көресіздер. Бұның барлығы кешенді түрде, яғни ол климаттың өзгеруіне алып келеді. Ал енді кезекте осы өзендерге қалай ықпал етуде дейтін болсақ, орташа температура артуда, және қыста осы жылу уақытының көбеюі, бұл деп отырғанымыз
осы жердің тон басуы, яғни кешуілде, және мысалға айтатын болсақ, қарсуы жерге сіңіп кетуі мүмкін. Ал бізде мысалға ұзаққа созылған көктем болатын болса, онда булану жоғарыла түседі, және біздің көптеген осы өзендеріміз, яғни көптеген су қоймалары бар, және осыған байланысты осы булану одан әрі жоғарылай түсуі мүмкін, және осымен қоса өзендер режимі ауысуы мүмкін. Мысалға Орал жайық өзені, оның деңгейі кейінгі 15 жылда 3 есе төмендеп кеткен болатын. 2 жыл бұрын олар суы, яғни өте төмендеген болатын, және Орал қаласының тұрғындары ауыз сусыз қалған болатын. Зависит от реки Урал и на 40% от поверхностного водосбора. Орал қаласы суға өте тәуелді, сондықтан ауыл шаруашылығы, балық шаруашылығы, жалпы қала және Орал қаласының, Орал кешіріңіз, өзеннің бүкіл экосистемасына жағымсыз әсер тиді. Бұл Орынбор қаласында салынған еркін су сақтау қоймасы бар. Сондай ақ 12 су сақтау қоймалары бар. Әр қайсында 10 миллион куб метр су бар. Сондықтан Ресей мен Қазақстан арасында серіктестік керек бұл су мәселесіне қараса, суды басқару бойынша бірлескен жұмыс жүргізу үшін. Қазақстан мен Ресей арасындағы сақтау және қалпына келтіру және 2021-2024 жылдары аралығында бағдарлама жасалған болатын. Оның ішінде нақ ұсыныстар, кеңестер беріледі деп жоспарланған болатын. Сумен қамтамасыз ету мәселесі біздің Астанамыздың да алдағы уақытта мәселесі болуы мүмкін, өйткені Вячеслав су қоймасына тәуелдіміз. Біздің қаламызда 2030 жылға дейін 75 миллион куб метр суға тапшылық болуы мүмкін. Ауа райы жағдайлары да дәнді дақылдарды, әсіресе қатты дәнді дақылдарды өсіруге қолайсыз болып тұр. Қостанай облысының оңтүстігінде шөлейт жылдар қайта-қайта орын алып жатқанын көреміз. Әр екі жыл сайын Қостанай облысының оңтүстігінде жауынсыз жылдардың салдарынан, мысалы 2019 жылы егістіктің жартысы күйіп кеткен, Қостанай облысының 8 ауданында жауын шашын болмағандықтан 4-5 центнер бидай бір егістіктен төмен шыққан болатын, жалпы 15%-ға төмендеу. Қауіп-қатерлерді айтатын болсақ, бұл жерде 2015 жылы 75 төтенше жағдай орын алған, қатты жауын шашын, судың кетуі, топан су алу, сондай ақ шілде мен тамыз айларында өте жоғарғы температура болғандықтан Шығыс Қазақстан облысында 49 гектар жер жанып кеткен болатын. Алдағы уақытта орманда және далада орын алатын өрт өседі деп күтілуде. Сондықтан аймақтар да ауысады. Мысалы, орман өсетін аймақтар мен өңірлер азайып, орман азайғандықтан биоәртүрлілік және экожүйе зардап шегетін болады. Климат халықтың денсаулығына да ықпал етеді. Нақ статистика мен нақ дерек келтіру қиын, өйткені дәл осы
науқастардың түрі немесе аурулардың түрі ыстықтан болды, немесе температураның жоғарылауынан болды деген зерттеулер жоқ, деректер жоқ бұл жерде, бірақ негізгі қауіп-қатерлер келтірілген ауа райы күрт өзгерген кезде бұл қан қысымы бар және жүрегі ауыратын адамдарға өте жаман әсерін тигізеді. Сондай-ақ аурудың және бактериялардың, вирустардың және патогенді вирустардың таралуына да ықпал етеді. Метеорологиялық әртүрлі құбылыстар оған әсер етуі мүмкін. Жалпы алғанда кәсіпорын аймақтарында, өңірлерінде зиянды шығарылымдардың көлемі өзгеріп, жоғарылап, ауа райының және ауаның сапасы жағымсыз өзгереді. Жалпы біз осының бәрін болжап отырғандықтан оған бейімделе білуіміз керек. Гүлмира Халиловна туралы айтып кетті ғой, мен соның сөзін қайталап, Қазақстанда экологиялық кодтың жаңартылған түрі қабылданғанын айтқым келеді. Ол жерде бейімделу, адаптация процесі сипатталған. Бұрынғы уақытта заңда ешқандай да бір ережеде адаптация немесе бейімделу деген түсінік жоқ болатын. Сондай-ақ жол картасы 2025 жылға дейін қандай іс-шаралар, әрекеттер жасалатыны көрсетілген. Біздің Біріккен Ұлттар даму бағдарламасының жобалары арқасында бірнеше компоненттен тұратын жоба іске қосылады. Ол жоба қай іске асады, қандай бағдарламалар болады? Басым бағыттар Қазақстанда бұл ауыл шаруашылығы, орман шаруашылығы, су шаруашылығы, сондай-ақ төтенше жағдайға болу мен халық денсаулығының сақталуы. Жанель, вы вернулись. Только да, тебе да. Презентацию верните. Да, да, сейчас, минутку. Адаптируемся к проблемам с интернетом сегодня. Да. Вот, то есть здесь представлены основные сектора, приоритетные для адаптации, и примеры адаптационных мер. Нужно понимать, что каждый этот сектор подотчетен определенному министерству, у каждого министерства есть своя отраслевая программа. Вот, к примеру, в водном секторе была утверждена программа по управлению водными ресурсами на 2020-2030 годы. Там есть тоже 10 направлений. Но вот что я хочу сказать, что очень важно, чтобы все эти сектора тесно взаимодействовали между собой, чтобы была мощная межведомственная координация, потому что адаптация к изменению климата – это очень комплексный вопрос. Сейчас, конечно, такой тесной координации нет. Надеемся, что при имплементации внедрения в дорожной карты будет этот пробел как-то устранен. Да. Все, в принципе, я закончила. Благодарю за внимание. Надеюсь, полезная была для вас информация и готова ответить на ваши вопросы. Да, спасибо большое, Жанель. Тут у нас большой заказ на вашу презентацию. Я сіздің таныстырылымыңызды көбісі алғысы келіп жатыр. Ол жақтағы ақпараттың негізінде тағы жазуға болатын және дерек көзі ретінде пайдалануға болатын бір қатар материалдардан тұратын тізім қазір Гүлмира жіберіп отыр. Гүлмира ханым, Григорий да YouTube арнасындағы Ливень журналының дәрістеріне сілтеме жіберіп отыр. Рауль Упонов және тағы да бір маманның Орал қаласында жұмыс істейтін Орал апталығы жобасы аясында жазған материалдары Власть журналына басылып шыққан. Қазір Жанельге сұрақтарымыз бар ма? Не білгілеріңіз келеді? Қосымша түсініксіз болған жерлері немесе анықтап тағы сұрайтын
жерлері бар болса, осы мүмкіндікті пайдаланыңыз. Айжан, бірінші презентацияңды ашып, сосын бізге көрсете баста. Ал біз, мен комментарием бар. Мен қазір сілтемелер жібердім чатқа. Журналистердің ағылшын тілі өте жақсы, көбісі ағылшын тілінде сөйлейді деп айттыңыз ғой. Өте бір мықты агенттік бар. Өте жақсы агенттік болса, және журналистері де сол тақырыпта мықты болса, онда сіз аккредитация ала аласыз. Ол аккредитацияның арқасында Біріккен ұлттар ұйымының шараларына және конференцияларына қатыса аласыздар. Және сол конференция барысында қабылданып жатқан шешімдер туралы жазсаңыздар болады. Мысалы, мамыр айында аккредитация бітіп қойды қазір, енді қазан айында да, қараша, кешіріңіз, қараша айында да аккредитация болады. Мүмкін бір рұқсат қағаз қажет шығар белгілі бір органнан. Соған да көңіл бөлсеңіз. Иә, ең бастысы пандемия бітсін. Пандемия біткен кезде бәріміз қайтып ар-бері жүретін боламыз. Ал қазір пандемия кезінде орындығымыздан алыстамай, әр түрлі шараларға қатыса береміз. Тәрел бәріне осы таныстырылым жолданатынын жазып жатыр. Назгүл, сіздің сұрағыңыз бар сияқты. Тағы да қосыңыз, микрофоныңыз өшіп қалды. Қосылмай жатыр микрофоныңыз. Жанель, очень интересное было выступление. Рахмет, рахмет, Жанель. Өте қызық баяндама жасадыңыз. В текущих условиях, с учетом всех тех факторов... Менің сұрағым, осы факторларды ескере отырып, осы қауіп-қатерлерді ескере отырып, Қазақстанның ең қауіпсіз аймағы қандай? Бұл менің бірінші сұрағым. Қазақстандағы ең қауіпсіз, қолайлы өңірі қандай? Және Қазақстанның экологиялық тұрғыдан белсенді, экологиялық тұрғыдан саналы халқы қай өңірде тұрады? Сұрағыңыз өте орынды, өте жақсы. Оңтүстік және батыс территориялар, олар әлсіз және осал, бір жағынан солтүстік өңірлер жауын шашынға қатты тәуелді. Сондықтан осы жер қолайлы, осы жер жағымды деп айтуға қиын. Көптеген адамдар Алматыда тұрады және Алматы облысын ең қауіпті облыс. Төтенше жағдай тұрғысынан климаты керемет, су көп, бірақ төтенше жағдай қатерін қарастыратын болсақ, төтенше жағдай бойынша тәуекелдер өте көп Алматы облысында. Сондықтан ең қолайлы шығыс шығар, шығыс Қазақстандыр шығар. Ал екінші сұрағыңызға келетін болсам, ең саналы, ең білімді азаматтар қайда тұрады экологиялық? Мүмкін бір зерттеулер бар шығар. Осы жерде тұратын халық ең саналы, ең білімді экологиялық тақырыптар бойынша деген. Жалпы экологиялық белсенділердің көрсеткішін. Просто экология – это Алматы. И осознанно... Экологиялық... Және алматылар, алматылықтар саналы түрде басқа жерге көшуі керек сияқты. Рахмет. Жанелге тағы сұрақтарыңыз болса, әлде уақыт бар. Сұрақтарыңызды Жанелге және басқа мамандарға, баяндамашыларға жіберуге әлде де мүмкіндік бар. Енді қазір келесі сөз кезегі Айжан Мадиходжаеваға беріледі. Өзіңіз айтып беріңіз, өзіңізді өзіңіз таныстырыңыз. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Менің атым Айжан Мадиходжаева. Мен ғылыми журналистика мектебінің тренерімін. Сіздердің алдыңызда менің баяндамам көрсетілген, бірақ бұны қарапайым сөзбен айтатын болса, оқырмандарға жақсы және анық түрде климаттың өзгеруі дәл қазір
орын алып жатқан, дәл қазір болып жатқан түсіндіретін материалды. Айжан, дыбысы жақсы шығып тұрған жоқ. Біресе естіледі айтып жатқаныңыз, біресе естілмейді. Ал енді ше, бір ұзақтау, бір. Айта беріңіз, біз дыбыс жақсы естіліп тұр ма? Өйткені естіліп тұрады сосын көпшілігімізге, қарапайым адамдарға, тіпті бізге, журналистерге климаттың өзгеруі проблемалары абстракты, ғылыми, бір жерде бірдеңке болып жатыр екен, бір биіктікте, бір тауда, немесе өзенде бірдеңке, бір молекулалар басқа молекулаларға әсер етіп, озон қыртысы бұзылып жатыр екен, бірақ менен алыс қой деген ойда боламыз. Бірақ бұл алыста емес, дәл сіздің үйіңіздің қасыңызда орын алып жатқан жағдай. Мысалы, жақсы үлкен теннистік турнир, теннис ойнап жатқан спортшылар ауа жетпейді, қайта-қайта футболкасын ауыстырып жатыр. Жанкүйерлер де су ішіп отыр. На Джокович деген спортшы, теннис ойнаушы, өте ыстық жаз кезінде турнирі өткен, немесе босқындар туралы, олар аштықтан қашып жатыр. Аштықтан қашу себебі климаттың өзгеруі. Өйткені күріштің тамырында бактериялар тұрады, және ол бактериялар ультракүлгін сәулелерге сезімтал болады. Немесе сыра ішетін азаматтар да зардап шегеді. Бельгияда ең жақсы сыра өндірушілер, ең жақсы сұрыпта сыра өндіріледі, және температураның өзгеруі сыраның ашуына, дұрыс ашуына жол бермей отыр. Температураның жоғарылауы, климаттың өзгеруі аллергияның туындатады. Өйткені көктем ерте келеді, шөп, басқа да тозаң ерте пайда болғаннан кейін, ыстық тез көтеріліп кеткеннен кейін барлығының аллергиясы қозып кетеді. Енді келесі сюретке қарайық. Осы екі сюрет арасында қандай ұқсастық бар? Екеуі де сары, басқа. Екеуі де сары, екеуі де тік төрт бұрыш, тағы түсі, пішіні, радиация, тағы да айтыңыздар. Суық, анау судың астында тұрады, тоңазытқышта суды пайдаланады. Тоңазытқыш, біз күнде ашып жүрген тоңазытқыштар белгілі бір мерзім кезінде, белгілі бір уақытта биоалуан түрлікке әсер еткен, ықпал еткен. Өйткені хлор сутегі пайдаланатын болған, аэрозоль үшін, басқа да тоңазытқышқа қажетті. Мысалы, сіз душ қабылдандыңыз, дезодоранты қолдандыңыз, сол иісі шығып тұрған сіздің теріңізден, сізден шығып, бұл ретінде атмосфераға көтеріледі де, бірнеше жылдан кейін 25 мың метр биіктікке көтеріледі. Сол кезде ол азот қыртысымен өзара әрекеттесіп, озон қыртысы бұзылып, ультракүлгін пайда болады да, ол фитопланктонға әсер етеді. Фитопланктон бұл теңізде өмір сүретін бір жасушалық организмдерге әсер етеді. Үлкен балықтар, және жалпы бұл тізбек, оның ішінде біздің жақсы көретін спанч бобымыз жойылып кетеді. Бірақ екі жаңа ғалым бір шешіммен келген, бір шешімін тапқан. 77 жылы Монреаль конференциясы
да бірнеше көп деген елдер жиналып, өйткені конференциялар көбіміздің ойымызда абстрактып түрде олардың нәтижесіз екеніне көбіміз сын айтамыз. Бірақ Монреаль конференциясында 77-ші жылы шешім қабылданған, шешім табылған. Және климаттық журналистика бұл детективтің жұмысына, детектив мысалы бір тақтаға, бір жерге қарап тұрады ғой, сериалдан көрген шығармысы. Суретке қарап тұрады, немесе карталарға қарап тұрады. Климаттық журналистикада осы детективтің жұмысына өте қатты ұқсасы, осы процеске өте қатты ұқсасы. Соның арқасында біз қазып-қазып шындығына жетеміз. Не болып жатқан, нақы климаттың өзгеруіне не әсер етіп жатқан. Және мультимедиалық жобалар бұл өте жақсы құрал. Арнайы жобалар, олар қашанда ауқымды, тек қана бір хабарлама ғана емес, сіз мазмұны жағынан оны мультимедиа құралдары арқылы қызықты етуге тырысасыз да, олар резонанс тудырады, олар көбінесе бір үндеуі болады, журналистер көбінесе азаматтық қоғаммен бірлесе отырып бір проблеманы көтереді және сол проблеманың шешімін іздейді. Мультимедиа құралдары арқылы ұсынылған ақпарат 50%-ға дейін жақсы қорытылады. Мен тіпті барлық мультимедиалық элементтерді келтірген жоқпын. Мультимедиалық мақала дегеніміз бұл бірнеше мультимедиалық құралмен айтылатын әңгіме. Сіздерге қазір мысал келтіремін және ол мультимедиалық құралдардың қаншалықты тиімділігін, тиімді екенін айтамын. Өйткені олар сіздің оқырмандарыңызды сол тақырыпқа қосуға Григорийдің сұрағы. Журналистік қылмыс ашу дейді. Мультимедийная публикация по какому-то научному исследованию, да, то есть это может быть публикация, связанная с каким-то журналистик тергеу емес, міндетті түрде журналистик қылмыс ашу тергеу емес, басқа да бір жаңалық туралы, ғылыми жаңалық туралы мақала немесе хабар болу мүмкін. Міндетті түрде журналистик қылмыс ашу емес. Нью-Йорк Таймс-та Snowwall деген long grid шыққан. Бірнеше шаңғы тебетін азаматтар қар көшкіні болғандықтан қардың астында қалып қалған. New York Times өзінің өте сапалы текстерімен әйгілі. Аудио 3D ұзақ мәтін толықтай осы әңгімеге баулыды, қосты. Нью-Йорк Таймстың редакциясының деректері бойынша осы арнайы жобаның қорытындысы бойынша ол беттің қаралымы 10 мың рет репост жасалған Твиттерға. Және жалпы сол Нью-Йорк Таймс газетінің парақшасына өту 20%-ға өскен. Енді мультимедиалық жобаларды қарастырайық. Өте бір жақсы жоба бар. Гардианның бір отбасы туралы. Австралияда, Тасманияда өте қатты орман өрттері орын алғаннан кейін әрең-әрең аман қалған отбасы туралы. Бәрі видеоңыз болса, оны сілтеме арқылы көруге болады. Жарайды, өтпей-ақ қояйын сілтеме бойынша. Зумға тағы да қайтыңыз, сол кезде қайтып таныстырылым шығады. Да. Көрініп тұр ғой сізге, иә, бізге көрініп тұр. Бірақ келесі слайдына өтуге бола ма, көріңіз? Тариэль, пока Айжан разбирается с презентацией. Тариэль, Айжан таныстырымларын
қарап жатқанша мен сізге сұрақ қояйын. Бұл семинардың таспасы, жазылып алған таспасы бір жерге шығарыла ма? Біз жазып алып жатырмыз ғой. Таспаға түсіріліп жатыр. Бұл таспа. Айжан, ашылмай тұрса, жауып тағы ашып көріңіз. Қатып қалады кейбір кезде осылай. Жауып, қайта ашуға болы. Біздің әр тренингіміз Zoom форматында. Отты дауыл және Snow Wall деген екі Айжан айтып отырған жоба. Бірінші өте әйгілі, белгілі медиа жобалар болды. Long Read-тар, экология тақырыбымен байланысты ең әйгілі. Орыс тілінде Long Read, белгілі Long Read, ол да Чернобыль бойынша. Өйткені тақырып өзекті. Өте жа, әдемі сөйлетіп көрдік. Ешкімді де бейтарап қалдырмайтын Long Read-тердің жақсы әдемі сюжеті болу керек, қызық мазмұны болу керек. Айжанды көрмей қалдық. Айжан, сіздің интернетіңіз тұрақсыз болып тұрған сияқты. Валихан, сіз бастайсыз ба презентацияңызды, таныстырмаңызды? Айжан қайта қосылып жатыр. Күтейік. Бір мезет күтейік. Валихан, Айжан. Айжан, естіп жатырмыз. Презентацияңызды, таныстырылыңызды қосыңыз. Так. Интернет тормозит. Открывай презентацию и поехали. Ғаламтыр байланысы әлсіз болып тұрған сияқты, тұрақсыз болып тұрған сияқты, біресе өшіп қалып жатыр, біресе қосылып жатыр. Қазір көрініп тұр ма сізге? Жоқ, әлі көрініп тұрған жоқ. Онда бір сәт. Поехали. Енді қосылдым. Онда жалғастырайық. Бұл өте жақсы белгілі жоба, отты дауыл деп аталады. Бұл жерде Тасманияда, Австралияда тұратын бір отбасының өмірі. Біз өрт болып жатыр. Деп естейміз ғой, бірақ бұл адам арқылы барлық толықтай көрінеді, олардың жаңа зардап шеккені, айқайлары. Және нәтижесінде осындай қатты ыстық климаттың өзгеруінен пайда болған білеміз. Тағы да бір қызықты ресейлік мультимедиалық жоба. Іс осындай деген, Камчаткадағы климаттың өзгеруі бойынша. Қиыр шығыс үшін климаттың өзгеруі қазірдің өзінде үлкен мәселе болып отыр, қиын мәселе болып отыр, үйлерді су алып келіп жатыр. Сол бойынша материалдар, сілтемелер бар, сілтемелерді ашып көріңіздер. Орталық Азия журналистері де қатысып жүр осындай мультимедиалық жобаларға. Жаһандық климаттың өзгеруі жергілікті деңгейде қалай ықпал етіп жатқанын көруге болады. Героям, экспертным мнением, комментариями журналисты изучают вопрос, связанный ли, например, участившийся случай респираторного заболевания у населения с качеством респираторных аурулардын көбейу деген секілді мәселелер, тағы басқаларды қарастыруда және оның барлығы мысалға пікірталастарды туындатуда осыған байланысты қазір кезінде қарайтын болсақ өте маңызды жоба бар. Яғни оны мультимедиалық деп атай алмаймыз, бірақ яғни осы арқылы оларды арнайы жобаға біріктіруге болады. Бұл өте қызықты жоба, ол яғни жалпылама осы климаттың өзгеруі қаншалықты деңгейде осы өзендердің бойында тұратын адамдарға ықпал етеді, олардың мысалға айтатын болсақ осы шаралары барлығы қалай өзгеруде деген секілді.
және белгілі бір мультимедиалық деңгейде осыны барлығы олап табу, осы сұрақтарды қою өте маңызды. Яғни не үшін бұл жобаны сіз ойлап табуға тырыстыңыз деген секілді, соның барлығын тақырыптарын қарастырған жөн. Егер де сіздің осы нысаналы аудиторияңыз өзіндік бір деңгейде осы мәселелерге назар аударатын болса, ол өте маңызды. Және осы мақсаттарға байланысты ары қарай, яғни қандай мультимедиалық элементтерді сіздер пайдалана аласыздар, соған назар аударуға болады. Мұнда журналистиканың үлкен бір мүмкіндіктері бар. Мұнда өте қызықты, мысалға сервисті пайдалануға болады. Ол сіздің осы жобаларыңызды, осы жұмысқа байланысты жобаларыңызды дамытуға мүмкіндік береді. Мысалға айтатын болсақ, мынандай жоба бар. Мысалға өрттер картасы, мысалы Ресейде де білесіздер, міне Қазақстанда да қазір кезде қандай аумақтарда, яғни өрт болып жатыр. Сондай ақ мысалға оның барлығын жан жақты пайдалануға болады. Тағы бір сервис бар, ол өзіндік бір ауаның аэрозоль, яғни парниктік газдар және белгілі бір бөлшектер. Мұнда өзіндік бір алгоритм бар, ол мәселені айтатын болсақ, ол қаншалықты деңгейде осы ауаның ластануы жүрді, ол төмендеді ма немесе жоғарылады ма. Мысалға New York Times осында бір өте қызықты мультимедиалық жобаны бастаған болатын. Мысалға сіздер өздеріңіз, мысалға сіздің ауаңыз қаншалықты ластанған, мысалға басқа осы ең бір әлемнің ластанған қалаларымен салыстырсақ, мысалға Астана мен Нью-Делиді қарайтын болса, мұнда Нью-Дели, яғни алға қарай кетіп қалды деп айтқан жоқпыз, мұнда өзіндікті, яғни ластануды көрудеміз. Сондықтан да Нью-Йорк Таймс өзіндік бір сервисті жақсы кіріктіре алды, мысалы өздерінің мақаласына. Және бұл шын мәнінде осындай бір статистика болып табылады. Және тағы бір қызықты сервис, сол осы ормандар алқабын өлшеуге, мәселен айтатын болсақ, осы өсімдіктің өсуі қалай өзгерді деген секілді, және спутник түсірілімдері осы қаншалықты деңгейде ықпал етілгендігі арқылы осы спутник бейнелерден көруге болады. Мысалға Норильск теңізінде біз осы жалпылама сол су аймағының ластануын көре аламыз. Мысалға айтатын болсаңыздар, керемет бір сервис, ол егжей-тегжейлі түрде географиялық тұрғыдан қарастырылған. Бұл бойынша біз осы интерактивті түрде өзіндік, яғни өлшемдеріңізді барлығын қоса аламыз. Сонымен бірге оның, яғни суреттерді барлықтарын орналастыруға болады. Бұл да өте қызықты сервис. Мен мысалдар келтіріп отырмын, бұл сервис жалпылама зерттеулерде қалай көмектескен болатын. Юлиан Байлес, яғни осы мәселеге байланысты өзінің пікірлерін білдірген болады. Және мысалға айтатын болсақ, бұнда таудың төбесіндегі осы ағаштардың өсуі деген секілді, немесе бір коммерциялық ұйым осы картаны әзірлеп, ол карта арқылы қаншалықты деңгейде осы экожүйе, мысалға айтатын болсаңыздар, сирек кездесетін табиғат түрі деген секілді. Мысалға сіздер өздеріңіз мультимедиалық жобаңызды іске қосқан кезде, сіз оның қаншама адам ресурстары, яғни мына мәселені еске сақтау керек, оның барлығын жан жақты ілгерілеткен жөн. Сіз өзіңіз, яғни басқа медиалармен бірлесе отырып осыны көрсетіп, оны паш етуіңіз керек. Яғни мультимедиалық редакциялардың барлығы өздерінің арнайы жобалары жөнінде мәлімдейді. Мысалға айтатын болсақ, белгілі бір тизерлер немесе қысқаша сұхбаттар және интерактивтер өткізеді. Мысалға сіздерге нақты айтатын болсақ, біздің редакция, мысалға қазақстандық ғалымдар, яғни біз каспий итбалығына төнген қауіп жөнінде айтқан болатынбыз, және инстаграмда өзіндік бір
стористарды өткіздік және біздің оқырмандардан сөздер, яғни ойларыңыз бойынша, яғни осы каспий итбалығына төніп тұрған мәселеге байланысты қандай алаңдаушылықтарыңыз бар деп сұраған болатынбыз. Олар, яғни өздері шынында да айтатын болсақ, яғни осы итбалықтарға тиіспеу керек екендігін айтқан болатын, және бұл коммуникация. Яғни осындай бір қиын коммуникация деген секілді. Және тағы да не нәрсені атап өтіп түсіну керек, мысалға сіздер өздеріңіз мультимедиалық жобаңызды жүзеге асырған кезде белгілі бір деңгейде, мысалға сарапшының немесе ғалымның осындай өзіндік пікірлері керек. Сондықтан да ғалымдарды, сарапшыларды қатыстырыңыздар, олардың мысалға мақалалары ғылыми тұрғыдан рецензияланған, немесе индекс, мысалы Хирша индексіне ие болған, немесе басқа бір импакт факторлы журналдарда жарияланған мақалалар. Мысалға мен сіздерге мысал келтіргім келіп отыр. Бір өнерлік менеджмент академигі, яғни Жанбұр, бұл ер және әйел жынысты бұлттардың одағының нәтижесі деп айтқан болатын. Сондықтан да олардың мысалға қосылуы жаңбырдың болуын алып келеді, және көптеген бұқаралық ақпарат құралдары шынымен осы жаңалықты өкінішке орай барлық парақшаларында жариялап қойған болатын. Мен айтылайын деп отырғаным, да өте қызықты журналдардан осы ақпараттарды жинақтау. Олар климат, Орталық Азияда осы климат мәселелері, сіздер де оны зерттеулерді қолдана аласыздар. Яғни қалайша осы климаттың өзгеруі осы Орталық Азиядағы өзендерге қалай ықпал етуде, мысалға яғни шығымдылыққа қалай ықпалын тигізуде. Сіздердің баршаңыз, мысалға көпшіліктеріңіз мүмкін, иә, мұндай арнайы мультимедиалық жобадағы мұндай арнайы жобалар олар үшін мысалға өте бір керемет редакция болған жөн, тағы басқа деген секілді мәселелерді айтуы мүмкін. Яғни мысалға айтатын болсақ, белгілі бір редакцияға қарым қатынасы тұрғысынан, сондықтан да мысалға өзіндік бір деңгейде осы шаралардың барлығын қалыптастыруға мүмкіндік береді, және сіздер әркез қарапайым тілмен жазуларыңыз керек, және сіздердің арнайы жобаңыз ол смартфоны, осы смартфондарға бейімделгендей. Осымен мен сөзімді аяқтаймын. Егер де сұрақтарыңыз болатын болса, мархабат. Достар, сұрақтарыңыз. Мен айтқым келетіні, жазба бар, оның барлығы YouTube каналда жарияланады. Сіздер біздің чатта қазір YouTube каналдағы осы сілтемені көре аласыздар. Сонымен қоса сіздерге егер де осы өзіндік бір деңгейде мультимедиалық репортажды жасау тақырыбы қызықты болатын болса, сіздер осы тренингке қатыса аласыздар. Олар 5-6 тренинги будет. Мысалға айтатын болсақ, осы маусымда өткізеді. Онда Гүлім Әмірханова модератор болады. Мысалға айтатын болсақ, ол осы Нүсер Жауын, яғни Ливень жобасының негізін қалаушы, және ол көптеген танымал мультимедиалық жобалардың авторы, және ол мультимедиаға арналады. Егер де қызықты болатын болса, Фейсбуктағы, яғни осы мақаласына сілтемен жіберемін. Егер де сіздерде осындай сұрақта құзыреттілік қажет дейтін болсаңыздар, сіздер дамуларыңызға болады. Айжанның сұрағы. Сонымен де қосымша сұрақтар бар. Айжанға сұрақ, қазір аудитория осы материалдарды қалай қабылдауда, және біз ол жөнінде кеше көп айтқан болатынбыз. Ботагөз, мысалға өкінішке орай бұл тақырыпқа байланысты, мысалға бірдей осы климаттық журналистикаға байланысты 30,000 қаралып жинау мүмкін емес деген болатын. Менің ойымша, егерде ол оқиға белгілі бір кейіпкер арқылы берілетін болса, мысалға өзіндік бір жеке оқиға, және оны в том же спецпроект
айтатын болсақ, жаһандық деңгейге дейін арттыратын болсатын болсақ. Читатель понимает. Және оны әрі қарай дамыту бойынша жұмыстарды айтатын болсақ, мында бұл қалай ша, мысалға ықпал етеді дейтін болсаңыздар, сіздер өздеріңіз осы жақсы бір кейіпкерлер таба алсаңыздар, ол яғни туралы баяндап берсеңіздер, ол өте маңызды болады. Керемет, тағы да бір сұрақтар бар. Мен тағы да қайталап өтейін. Осы конкурс қорытындысы бойынша келесі дүйсенбіде айтып өтемін. Барлығы осы климаттық тақырыптармен де және өзімізді ынталандыратын осы оқиғаларға тантамаша отырған секілді адамдар өздері туралы қарауда, мысалға егерде осы материал шын мәнінде өте өзекті болса, онда өзінің табысқа ие болады дейді. Григорий, қолыңызды көтердіңіз, иә? Айжан, мен сізді жан-жақты тыңдадым. Енді кезекте айтатыным, бүгінгі күні мультимедийных именно средств, осындай мультимедиалық, яғни құралдардың жетіспеушілігін көрудеміз. Өйткені бір ұзақ мәтіндерді пайдалану ол маңызды емес, өйткені осы аудитория үшін белгілі бір графиктер, суреттер, анимациялар, тағы басқалар қажет. Сондықтан да осымен айналысу мәселесі өте маңызды. Және алдағы уақытта бұның барлығы біздің порталдарда жұмыс істейді деген ойдамын. Өйткені мен шын мәнінде осындай мәселелерді көрмеудемін, мысалға власть немесе тағы басқа. Солардың қайсысында мультимедиалық инструменттер бар? Мысалға айтатын болсақ, арнайы жобалар бар. Презентация, которая Нортостом была сделана. Осында бір таныстырдылар туралы айтқан болатын, олар тұтастай, яғни климаттық журналистикаға қатысты, яғни жекелеген 3-4 деңгейде осылай біріктірілген. Көп рахмет, Ботагөз. Енді кезекте Назгүлді тыңдаймыз ба, әлде Григорийді тыңдаймыз ба? Григорий? Жоқ, мен сөйлейін деп едім шын мәнінде. Яғни мен айтайын деп отырғаным, журналистерге бізде тренингтер өтіп жатыр, мысалға волонтерлардың арасында біз тренингтерді өткізудеміз, және көптеген осы климаттық тақырыптарға байланысты тренингтер бар, және олар осы телеграм каналдарда пайда болуда. Егер де сіздер осы қатысатын болсаңыздар, мысалға коучтар, тренерлер осындай бір климаттық өзгерістерге байланысты, проблемаларға байланысты жұмыстарын жүргізуде, және адамдар мысалға ауаның атмосферасы, мысалға қазгидрометтегі осы мәселелерді қарастыруда, және атмосфералық ауа райы, қандай шарындылар деген секілді, және адамдар осы бұқаралық ақпарат құралдары арқылы осының барлығын қарайтын болса, мысалға Лаура Мәлік ол мазмұн көрсетіп берген болатын. Бізде мысалға көптеген осындай COEC шаралары туралы, және журналистер осы мәселеге көп назар аудармауда. Рахмет түсініктемен үшін. Сарапшылардың осы пікірлерінің барлығын тыңдау өте маңызды деген ойдамын. Героев я вам покажу много. Мен сіздерге осы кейіпкерлерді көрсететін боламын, және сіздер ертең осы жергілікті тұрғындар будет все это. Вот завтра у вас есть осыларды көрсетуде ертең, яғни сіздер оның барлығын көре аласыздар. Назгүл, сізге сөз. Ольга, рахмет. Айжан, рахмет. Мен екі сұрағым бар Айжанға, сонымен қоса әріптестерге. Яғни енді кезе Спанч Боб, мысалға сіздің осы таныстырылымда сүреті болған болатын, барлық мысалға айтатын болса,
шығарындылардың тағы басқаларының зияны туралы. Ал енді кезекте осы өндіруші компанияларға мысалға айтатын болсақ, осы тұрмыстық химияны тағы басқа өндірушілерге олардың қызметінің мысалға өзінің қаупін азайту бойынша қандай шаралар қабылдануда? Екінші сұрақ осы коронавирусқа қатысты. Коронавирус және климаттың өзгеру бір-бірімен байланысты ма? Өзара осындай ықпалын көрудесіз бе? Және егер де осындай жаһандық бір өзгеріс болмаса, мүмкін біз осы коронаны, корона болмайтын бе деген секілді сұрақ. Айжанға бұл сұрақты қоюдың қажеті жоқ деген ойдамын біз, өйткені осы сарапшылар осы сұраққа жауап берсін деп отырып, мысалға парфюмерия бойынша Жаннель, Гүлмира, Саулет, белгілі бір оларға яғни ұсынымдар бар ма? Немен, нені пайдалану керек, не үстіне қандай әтірді себу керек деген секілді. Онда мен айтып өтейін, мен әркес яғни ғылыми басылымдарды қараудамын, мысалға телеграмда тағы басқалар, бірақ мен мысалға айтатын болсақ, белгілі бір деңгейде климаттың өзгеруі яғни эпидемию коронавируса осы белгілі бір деңгейде қандай ықпал етіп жатқандығын білмеймін, ал логикалық тұрғыдан айтатын болсақ, әртүрлі аурудың таралуы үшін бір жақтар керек, және климаттың өзгеруі бұл мәселен ковид болмесе мысалға басқа аурудың пайда болмауы алып келді немесе оның дамуына ықпал етті деп айта алмаймыз. Ол мысалы 100% олай біз мәлімдей алмаймыз, өйткені біз ондай көре алмадық, бірақ дәлелім жоқ, бірақ бұны болжауға болады. Мен қосып өтерім бар, мысалға былтырғы жылы мысалға ковидтен өлім жітім осы ыстық кезде болған болатын, шілденің шіліңгірінде, яғни онда қаншама осындай өлім жітім болды дейді осы баяндамашы. Оның барлығы коронавирустың зардаптары, және өте ыстық, яғни ауа болмады деді, және яғни ауруханаларда көптеген осындай өлім жітім болуы сол ыстыққа байланысты болған деп айтып жатыр. Мен ештеме қосып өтерім жоқ, өйткені мен бұл тақырыпты яғни зерделеген емеспін. Халықаралық мысалға есептерде, баяндамаларда не жазып жатыр? Мен айтайын деп отырған ковид бойынша ондай деректер жоқ. Қазір кезеңде көптеген зерттеулер жүрілуде. Мен осы ғылыми журналистика мектебінің өкілі ретінде мысалға таңертен осы ақпараттық сайттарды оқыса, ал мен ғылыми журналдарды оқимын. Мысалға мен осындай деректерді кездестіре алмай отырмын. Мысалға айтатын болсақ, осы вакцинацияға көзқарастары тағы басқа деген секілді. Есть научные публикации, но они, конечно, мынау парфюмерияның яғни әтір иістерінің басқасының қалай ықпал етуі деген секілді мәселелерге байланысты айтатын болсақ, бірнеше осындай ізденістер жүргізуге болады. Достар, бізде бүгінгі күні бір тағы бір міндетіміз бар. Енді кезекте біз сіздермен екі топқа бөлінуіміз керек, және топтарда мысалға журналистер деп айтатынды әр түрлі тақырыптарды яғни қарасақ, мәселен климаттық журналистикаға қатысты. Қазір топтарға бөлінеміз. Бір топқа мен, екінші топқа Айжан барады, біздің сарапшыларымыз да осы топтарға барады. Одан кейін қайта оралғаннан кейін біз қандай тақырыптарды ойлап таптық, және оларға сіздер үшін бір осы шешім қабылдауда өзіндік ықпал етеді деген ойдамын. Осыған қарап, яғни не нәрсе жөнінде жазуға болатындығын қарайтындай, енді кезекте біздерге топтарға бөлсеңіз, бірінші және екінші топ осы әртүрлі тақырыптарды ойластырып, әртүрлі яғни қандай тақырыптарды яғни қарауға болатындығын климаттың өзгеруіне байланысты соны ойталқыға салайық. Тығыз болып қалды. Екінші топ үлгерді ме, бәрін талқылап үлгермеді ме білмеймін. Әйтеуір біз ең қызу талқылау үстінде
бітіп қалды жұмысымыз, бітіп қалды топтық жұмысымыз, сөйтіп осы жалпы топқа қайту қажеттігі болды. Микрофондарыңызды қосып айтыңыз нәтижелерін. Топтық жұмыстың Айжан. Айжан, микрофоныңызды қосыңыз. Все, теперь слышно. Да. Енді Айжанның микрофоны қосылды. Мүмкін Григорий айтар. Біз бәріміз талқылау нәтижесі бойынша мұздықтардың еруі, бұл Қазақстанның мұздықтарының еруі тақырыбын алғымыз келді. Мені және менің әріптестерімді қызықтыратын тақырып геология институты бар, өйткені ол жерде керемет сарапшылар бар, үлкен ғылыми зерттеу базасы бар, карталар бар, деректер бар, ақпарат бар, оларды арнайы жоба ретінде өңдеуге болады. Келесі, менің әріптестерім жаңа жасыл аймақтардың, ормандардың пайда болуы климаттың өзгеруіне қалай әсер ететінін қарастырғысы келді, зерттегісі келді. Мүмкін Астананың айналасындағы жасыл белдеуге қатысты бір ақпарат болар. Мысалы, мен 10 жыл бойы Астанада тұрып келе жатырым, және қыстың жылдан жылға жылы ұнып жатқанын, ондай қатты аяз болмайтынын байқадым. Мүмкін сол жасыл белдеуге, белдеудің арқасында шығар. Флора мен фаунаның өзгеруі келесі. Мүмкін бір қызғалдақты немесе бір елікті алып қарастыру негізінде ма? Бұл жерде де тақырып өзімізге жақын тақырып, ауыл шаруашылығына климаттың өзгеруі қалай әсер етеді, қыстың өзгеруі, жаздың ыстық болуы ауыл шаруашылығына қалай тиіп атқанын, әсері қалай, ықпалы қандай болып жатқанын талқылауға және сол туралы мақалалар жазуға болады деп ұйғардық әріптестермен бірге. Сіз өзіңіз ғана болмайсыз бұл тақырыпта. Сонда карьерлерді дамыту. Қазақстанда карьерлерді дамыту біз өте үлкен Богатырь, мысалы, кен орны, әлемдегі ең үлкен кен орны, мүмкін көрген шығарсыз, оның үстінде үлкен бұлт бар, үлкен шаңды бұлт, ол ауаға қалай әсер етеді, ауаның сапасына қалай әсер ететін қарастыруға, зерттеуге болады мақалалар арқылы. Бұлар гипотеза ретінде, әрине оны біз ғалымдардан сұрауымыз керек, мүмкін күннің сәулесі басқаша түсетін шығар, мүмкін ауа райы тығыз болып қалатын шығар ауасы. Енді озон қиратушы қоқыстар, олар Қазақстанда қалай утилизацияланады? Бұл да қызық жоба сияқты. Мен бір интерактивті картаны алып, сол интерактивті карта бойынша осы озон қабатын жоятын қоқыстарды қарастыру, зерттеу. Бір компаниялар бар, бір рет мен көргем, қайта өңдеу қоқыстарды, пластикті қайта өңдеу компаниясы туралы мақала оқығанмын. Ол мақаланың қаралымдары айтарлықтай көп болған. Егер бұны әңгіме ретінде, бір қызық хикая ретінде айта алсаңыздар, бұл да оқырмандардың қызығушылығын тудырар еді деп ойлаймын. Менің әріптесім Бота қазба және өндіріс салаларының қалдықтарының өңделуі тақырыбына мақала жазуға болады деді. Мысалы, бір қалада немесе бір өңірде орналасқан кәсіп орынды алып, олардың қоқыстарды қалай өңдері, немесе қарт пен теңіз, Каспий жағасындағы балықшының хикаясы
ретінде айтуға болады? Мысалы, 10 жыл бұрын қандай балық аулаған, өмірі қандай болған, қазір қалай өзгерді? Осы тақырыптар аясында бір құралдарды, сервистерді пайдаланып, қызық экология бойынша, климаттың өзгеруі бойынша қызық мақалалар құруға болады. Рахмет, біз басқа тәсіл таңдадық. Біз бұндай тереңінен қарастырған жоқ. Ойбай, менің жазғаным жоғалып кеткен сияқты. Сақталмапты біздің жазғанымыз. Біз 50 тақырып жасаған едік. Скрин жасапты Айғаным. Скрин жасапты, иә, скриніңізді шығара қойыңызшы, өйткені. Әрине, қазір зум аяқталған кезде ол тақта сақталады, бірақ дәл қазір ештеңке жазылмаған сияқты болып тұр. Айғаным, төменде экранды демонстрациялауды бассаңыз шығады. Мен бірақ қазір де айталам, есімде қалған. Міні. Көмір тек ізін қалай қадағалаймыз, оны қалай төмендетеміз. Әр өңірге климаттың өзгеруі, оның ішінде ауыл шаруашылығына, миграцияға, тамақ өндірісіне, жоғалып жатқан жануарлар түріне қалай әсер етеді. Трендтер, мысалы, жас тардың ойы, пікірлері ерте жауап беру, төтенше жағдайларға ерте жауап, эко-белсенділік Қазақстандағы 1.5 градус, ол үшін не істеліп жатыр, не өсірген дұрыс, не өсірген бұрыс, қандай жұмыс қызмет түрлері климаттың өзгеруіне байланысты жоғалып кетеді, қоқыстар полигоны, фермерлармен климат және адаптация, бейімделу, жасыл құнды қағаздар, сондай ақ эко-шейминг тақырыбы. Эко-шейминг дегеніміз бұл жақсы ма, жаман ба? Бір ұйым, егерде талдарды шабатын болса, немесе шығаратын болса, оны ұялту дұрыс. Эко-шейминг туралы тағы да айтып берем. Сондай ақы жасыл облигациялар, әртүрлі эко-салықтар және жасыл экономика Европаның тәжірибесі. Осының бәрін туралы жазуға қазір қызығушылық туды деген үміттемін. Жанель, эко-шейминг дегеніміз жақсы ма, жаман ба? Эко-шеймингті жаман немесе жақсы деп айтпаймын, бірақ эко-шейминг айыптау адамдарды, не компанияларды айыптау, сынау, сол өндірушілерге ықпал ете ме? Мүмкін олар технологияларын дұрыстайтын шығар. Мысалы, дәл осы мекеме ең көп зиянды қалдықтар шығаруда деп айтатын болса, және барлық бұқара және халық жұмылып соны сынайтын болса, және соған сын айтып баға беретін болса, мүмкін ол өзінің практикасын, өзінің жұмысын өзгертер, бір жаңа құрылғылар қояр. Иә, бұл қызық зерттеу болу мүмкін. Енді барлықтарыңыз камераңызды қосып, бір қорытынды сурет түсірейік. Кеше суретке түскен болатынбыз, тағы да бір сурет жасайық. Өтінем, барлықтарыңыз камераңызды қосыңыздар. Біз өте жақсы 2 күндік тренинг өткіздік. Көп қатысушыларымыз болды. Камераңызды қосыңыздар, сіздерді көрейік. Өте қызық әрекеттестік. Жазыңыздар, күлімсіреңіздер. Тағы мүмкін кейбіреулеріңіз бота, 2 күн бойы сізді көрмедім, тағы да бір рет
барлықтарыңыз қараңыздар. Керемет. Достар, бәріңізді көруге қуанышты болдым. Барлық тренинг материалдары сіздердің электрондық поштаңызға жіберіледі. Біз сондай-ақ сайыс туралы ақпарат жібереміз. Сізге өтініш, сайысқа қатысыңыз, жеңімпаз болыңыз, ақша ұтыңыз. Өйткені климаттық журналистика қашанда басым бағыт емес, бірақ оны ақша арқылы ынтыландыруға тырысамыз. Және саммитке бара аласыздар, климаттық баталияларға қатысып, сол салада мүмкін сарапшыға айналарсыздар. Сондықтан климаттық журналистикада қандай жетістіктер бар екенін жақын арада көретін шығамыз. Бұл тренинг Біріккен Ұлттар Ұйымының даму бағдарламасы арқасында өтіп отыр, солардың ұйымдастыруымен өтіп отыр. Тариел, сіз бірнеше сөз айтасыз ба? Мүмкін Гүлмира, сіз қорытындылап бүгінгі шарамызды аяқтауыңызды сұраймыз. Құрметті әріптестер, барлықтарыңызға рахмет. Көп сұрақтар болды. Презентацияларға қатысты барлық презентациялар, барлық материалдар сіздердің электрондық пошталарыңызға жіберілетін болады. YouTube-қа да салынған материалдар бойынша сілтемелер жіберіледі. Қосымша сіздермен байланысып, сертификат жібереміз. Сіздің мекен-жайларыңыз бізге қажет болады. Пошта арқылы осы тренингке қатысты деген сертификат аласыз. Гүлмира, сіз сөз кезегі өзіңізде. Мен партнерларды, серіктестерді бәріне алғыс білдіремін. Бұл біздің бірінші тәжірибе болды, өте жақсы өтті деп ойлаймын, қуаныштымыз. Алдағы уақытта осындай тренингке сұраныс болып жатса, мүмкін өздеріңізді қызықтыратын тақырыптарды көтерерсіз, сол тақырыптарды жіберерсіз. Белгілі бір баяндамашыны шақырғанымыз дұрыс шығар, мүмкін ғалымдарды, немесе бизнестен бір тұлғаларды қатыстырған дұрыс шығар. Алдағы уақытта қаржыландыру болса, осындай өзара тиімді серіктестікті, ынтымақтастықты жалғастыруға болады. Сіздердің өтінішіңіз бойынша жақын арада терминдер глоссарийі жасалады. Ол сіздерге жіберіледі. Барлықтарыңызды тағы да алда өтетін сайысқа қатысуға шақырамын. Глазгодағы конференция онлайн емес, офлайнда Шотландияда өтеді. Сол жерге баруға мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Барлықтарыңызға рахмет, денсаулық тілеймін, сәттілік тілеймін. Барлықтарыңызға рахмет, өте керемет, тамаша екі күн өткіздік. Енді бәріміз бірлесіп сол 1.5 градус нәтижесіне жетейік. Сау болыңыздар.